Солтүстік Корея өзінің ядролық қарумен зымыран сынайтын орындарына халықаралық инспекторларды кіргізуге дайын. Мұны бүгін Пхеньянда ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео Ким Чен Инмен кездескеннен кейін мәлімдеді. Сонымен қатар Американың бас дипломатының сөзінше, тараптар Ким мен Дональд Трамп арасында екінші саммит өткізу детальдері бойынша келісуге жақын. Айта кетейін, Ким мен Трамп биыл маусымда Сингапурда тарихи кездесу өткізгені белгілі. Бірақ Вашингтон Пхеньяннан атомдық арсеналдан арылуға шегінсіз қадам жасауды талап еткеннен кейін екі жақ арасындағы келіссөздер тығырыққа тірелген еді.